Ивенттің соңғы бүгін презентациясын аяқтамақшы. Мен сендерге Елена Жетпісбаеваны таныстырмақшымын. Елена бізде ЖЖ платформасы өзінің блогын бастаған. Сонымен қатар газета нүкте kz сайтында жұмыс істейді. Елена, сен қазақ блогтарға сәлем жолда. Сәлем десеңші енді? Сәлем. Сәлем, өте жақсы. Мынау біздің танымал Нұргелді, Томирис, ұмытпа, Нұргелді ол қыз емес, Нұргелді жігіт, ол фотограф, мына оның фотоаппараты бар. Сәлем. Сонымен мынау Қуаныш, Қуаныш, бүгінгі күн қалай өтті, не ұнады, не ұнамады саған? Маған өте ұнағандарды презентациялардың бірі анау Драгау, Лател, социальный сеть, кейін Морозовтың презентациясы, мобильный блогинг, және өте керемет Хабей фишканы ұтып кетті. Аха, жақсы, рахмет. Сонымен адамдар азайып бара жатыр, барлығы мына ішілген сулар, барлығы мына бөлмеде өтті. Мына біздің диджей болады, бізді күтіп алған жігіт осы болатын. Hello, Казахстан. Hello, Kazakhstan. Аха, ол, айтпақшы, бұл Алматыға Coming to Almaty on 9th of May, isn't it? On May? Yeah, you said that. Yes. Yeah. 9 on May. Okay. See you. Saturday, I think. Yeah. Сонымен мына жақта кісілер су ішті, мына жақта тартты, мынау бухгалтер апай, мына жерде көп тамақ болған, ол тамақтың бәрі бітті. Қазір кеш болды, біз бұйырса бәріміз жиналмақшымыз әзірге.